Бүгін аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхаммед Қонаевтың туғанына 111 жыл. Осыған орай Таразда Димаш Ахметұлының ескерткішіне гүл қойылды. Шараға өңірдің зиялы қауым өкілдері және тұрғындар қатысты. Қаңтардың сарайына қарамастан туғанына еске алуға келгендердің қарасы қалың. Биіктігі 8 метр болатын тұғырлы қола мүсін Тараз шаһарында былтыр орнатылған. Жиналғандар қайраткерлердің өмірі мен мемлекеттік қызметтегі еңбектерін еске алып, ел дамуына қосқан үлесі туралы естелік айтты. Саясатта, мемлекет басқаруда, адамгершілік мәселесінде ол кісіге тең келетін адам ол дәуірде болмады. Бір өзі Қазақстанға сол кезде 45 қала салдырған дейді. Сол 45 қаланың екеуі ма, үшеуі ма біздің Жамбыл облысында Қаратау қаласы, Жаңатас қаласы ескерткіші орнатылып жатыр. Көшелерге, мектептерге, кітапханаларға аттары беріліп жатыр. Осының бәрі сол кісінің өзі өлсе де аты өлмейтін даналығынан, тұлғалығынан деп ойлаймын.